Короче, мен қазір просто телефон фонарикмен нетіп жатырмын да, и өзім телефонымда фронтальный камераға өзім өйтіп қаратып қойдым, просто сөйтіп. Әшейін петличка. Алғашқы қасмыр видеомды түсіріп жатырмын, өйткені қаяқтан соны қалап жүрмін. Қазір қазір маған ыңғайсыз тұрып жатқан тек қана тура көзіме шағылысып жатқан фонарик. Лампа емес, однотонный бүйтіп однородный свет беріп жатқан, тура көзіме бүйтіп кіріп бара жатқан фонарик. Поэтому осылай. Мен қазір макияж жасап тұрып көзім көріп тұрған жоқ. Расын айтсам, көзім көріп тұрған жоқ. Өзім осындай макияжсыз. Ендеше макияжды бастаймын. Мен заттарымның барынандай косметиканың ішінде ең бірінші сосын мына жерге шетке тағып дайындап қойған заттар бар. Мынандай крем деген сияқты. Бұл крем увлажняющий, короче, просто бетімді увлажнять ететін крем. Кейбір жерлерін обрезать етіп тастайтын шығармын, өйткені андай не болады, шашым көрініп қалатын жерлерді алып тастаймын. Кішкене ұялып бар, өйткені бірінші рет салайын деп тұрып, надеюсь, вообще салып салам деген үміттен қатты ұялып қайтадан шығарып тастап оны ой деп не істемей. Кім көреді оны деймін. Өйткені мен өзім көремін бұндай видеоларды. ASMR форматтағы, макияж форматтағы видеоларды көремін. Маған қазіргіше ASMR қатты ұнайды. И сосын менің үміттеніп, пожалуйста деп біліп тұрғаным, бұл менің микрофоным осы шопытта таза жеткізуі. Мына жерде тағы бір кнопкасы бар еді, негізі көп. Ол типа шумоизоляция. Мен бірақ білмеймін, оны қалай қосылып, қалай қосылмайтын, просто қосылып қойған и все. Кремді үстіне сразу не жаға салмаймын, тональға жаға салмаймын. Кішкене впитаться еткен күтемін. Ал ол впитаться еткенге дейін мен қасымды гельмен қатырамын. Қасымды боямаймын, тек гельмен көтеріп қоямын, өйткені қасымда ламинирование бар. Солай көтеріледі, сосын мен боясам қап-қара болады, әдемі емес болып қалады. Пудраның иісі
жасасам аппақпын. Мен емес кисточка. Құдашымдікі. Сұрау. Мен кисточка мынау. Именно екеуі. А сосын мынау. Потому что распаковка істеу керек қой деген сияқты. Неге Диор десеңіздер, өйткені мен сыйлыққа сұрап алдым, соны маған беріңдер деп болды. Мен өзім сатып алған жоқпын, ақшам жоқ, оны сатып алдым. Күнделікті қалай жасаймын, солай істей саламын. Сондай макияжды көрсетемін сіздерге. Негізі адамдар аудитория жинау үшін бір жылдаған сондай уақыттар кетеді. А сен болса өзіңмен өзің сөйлесіп отырсың. Неге камерада сондай айтпақ екенімді түсінбеймін. Сол камераға қарасам жылағым келді, екенін түсінбеймін. Сосын мынандай ортасындағы цветті, мынандай жылтырды қоңыр. Қалай көрсетсем құрсын. Мынандай жылтырды, сондай жылтырды өзімнің
күнделікті өмірде боянбаймын. Макияж болмаса ұйқыны таңдау керек болса ертең. Ұйқы немесе тамақты таңдау керек болса ұйықтаймын. Сондай. Сосын мынау пудра. Негізі қатты жылтырап тұрғанда мына жер алды істейсің. Кейбір жерде жылтырап тұр. Қасың неге әппақ болып көрініп тұр, негізі үшін өмірде қара ғой. Қайлай тұр. Осы маған мына цветтер ұнайды. Астың қоларын қатты қолданбаймын да көп. Бірақ қолар тоже жақсы негізі. Келесі душ. Менде мынандай Хара деген душ. И сосын мынандай Рюи деген. Сыворотка ресницаға арналған бірінші сывороткамен кірпікті увлажнять етіп аламын. Өйткені кірпігімді увлажнять етпесем қазір душ вообще әдемі емес болады, вообще көрінбей те қалуы мүмкін. Поэтому бірінші душ сыворотка жағамды сразу үстінен, сосын душ жағам сулы болып тұрған кезде. Негізі төсегімді салып қоямын. Бірақ салып қойсам да видеоға түсу үшін шешім қабылдадым.
бешик